سلام خير لك ايش وخصوصا فايزنا دون سمي سليك توما فيديو دون سلام اصفا يا يسليك تور تاك جاكسا قدر الله سيمس Физика да бізде тағы кім қатысып жатқан? Қазір физика болып дейма, не дейді сабақ? Орда эфир айқын. Мұнда аты жөніміз жазып қойып жақсы ма? Айфон деген кім мұнда жерде? Атын жазып қойып. Zoom'a atacağımız jazz boyu oluşturlar jazz mı? Так. Курман Абай. Жақсы, критикал дейді Ақнұр. Жақсы, кірсеңіз, қазір бастаймыз. Мен қазір мына демонстрация жасасам чат көріне ме екен маған? Көрікші мен. Так, экран көріне ме сіздерге? Я ғай көрінтір. Я ғай көрінтір әдемі. Жақсы. Олай сәйрі, пока что чатта жазайық жақсы ма? Кел салақ салай. Пока чатта жазайық, бір-бірімізге кедерік істемей. Соңында сіздерге уақыт берем, микрофонды қосып, маңыз сұрақтарыңыз қойға жақсы ма? Келістік па? Жақсы, жақсы, Жаңабай, Рамазан. Так, бұл чатты деп жатқан себебім оқушылар бұлай ба? Мен қазір кімнің қайдан сөйлеп отқан білмеймін де, так что чаттан қарап, чаттан оқу отырам кім не жазып отқан деген секілді ба? Так, тамаша бұлай көріне деген ба? Демонстрация көрініп тұрғай ба? Неше адам отыр бізге? Анел отыр ма мұнда сабақта? Так. На айфон деген есімін жазып қой ғой өтініш. Айфон деген өтініш есімін жазып қой ғой. Так. Так, 13 адам көрді де, жақсы. Тағы, басқаны екім жетші. YouTube жоқ па, Zoom-ға тіркелмеген дейді. Так, қазір оқушылар бір минутта, мұнда оқушылар маған жазып жатыр. Жалпы болғанда қалай, сабаққа қатыса алмаймыз. Чатты ашып қойын. Мен видеом көрініп тұр ма?
Уалейкум ассалам. Шүкір, өзің қалайсың, Айбек? Сәлем, сәлем, кеш жарық. Менің видеом көрінді, мен просто мында өзім таппай алдым. Қайда кетіп қалғанымды түсінбей қалдым. А, былай істесем көрінеді. Екі сабақ қой болғанда екінші сабақ қазірге. Бірінші сабақ болды. Так, жақсы, тамаша көрініп естіліп тұрса. Уағалейкум ассалям. Жақсы, жақсы, жақсы. 15 адам. 15 адам, 15 адам кірді. Так, мұнда Оразалы қабылда, Ақнұр, Арлан, Нұргүл, Анеле, Абай Құрман, Айжан, Мұхамеджан, Ахмет, Намазбай, Бақыт, Сымбат, Дәулет, Илес, Жаңабай, Рамазан, Байдолла, Айбек, Мағжан, Темірәлі, Олабек, Дүзі. Так, тамаша. 15 адам, еще Москва қосылып жатыр, иә? Аптасына Нұргүл, үш рет сабақ математика, үш рет мат сауаттылық. Бізде екі, мат сауаттылық бір рет, математика үш рет. Қазір ағай, бізде математика болады ғой, иә? Қазір математика, иә. Так, тағы да ескерте кетейін оқушылар. Микрофонды түгел өшіріп қоямыз. Сабақтың соңына дейін жақсы ма? Соңында сіздерге уақыт беремін. Сол кезде микрофонды қосып, маған сұрақтарыңыз болса қоясыздар, түсінбегендеріңіз болса сұрайсыздар. Ал бойынша қазір чатқа жазып отырайын. Чатты оқып отырмын. Келістік па? Бір ауыздан келіссек, қап үстіп чатқа жазыңыздар. Сонымен кеттік, бастаймыз. Так. Так, жақсы, қалғандар қосылып жатыр, уақытымызды ұстамай бүгін. Так, жалпы көңіл күй қалай бүгін? Сабаққа деген. Көңіл күйіміз қалай? Настрой қалай? Жаңа тақырыпқа. Оқушылар, жақсы, керемет болса, сабақтарың қалай? Сабақтарың. Күшті-күшті от жіберіп жатыр, Абай Құрман. Молодец. Красавчик. Огонь. Шүкір, жақсы, ақындап. Молодец, ақынур. Жақсы, жақсы. Мынау екінші эфир ғой. Дәулет, Ілияс. Так, жаңадан кіргендер үшін өзім таныстыра кетейін тағы, иә? Менің есімім Бекасы. Алдында сабақта мен көріп 7-8 ғана оқушы отты. Есімім Бекасы, енді сіздерге сабақты мен жүргіземін осы сіздердің курстың соңына дейін. Есімім Бекасы, тағы да айтып өтемін. ЕНУ-да оқимын, Ерозық университетінде. Жақсы. Бастаймыз ба ендеше? Стоп. Неге стоп дедім мен? Кім біледі? Так, Ақнұр, сұрай, тыңдап отырмын. Тыңдап отырмын. Рубрика. Так, ондай нелерді енді қарастырамын мен, жақсы ма? Пока что. Жоқ, қосымша жасаймыз. Пока менде уақыт жасай, олай сол жетті. Оп, жақсы. Бастайық. Бастамас бұрын үй жұмысы өткен сабақ. Қандай тақырып өткен сабақ, оқушылар? Өткен сабақта қандай тақырып өттік? Қысқаша көйтің формасы тағы. Тағы.
Sanda, tak жақсы өрнек сонда ол жайсан. Так жақсы, сол байланысты үй жұмыстарын бердім мен, жасадық па түгел? Түгел үй жұмысын жасадық па? Так, тамаша Ақнұр, сенікін көрдім, иә. Так, Ақниет, үлгермедім дейді. Неге үлгермедің? Микрофонды өшіріп қой, қосылар, тасма. Неге үлгермедің? Сұрақ Ақниетке. Бүгін кешке дейін жіберемін. Так, сағат нешеге дейін жібересің, маған уақытын айт. Уақытын ескер. Ақниет. Үй жұмысын істемедім. Сымбат. Неге жасамадыңдар үй жұмысын? Ат урока до урока жасау керек. Сабақта. Так, жақсы Ақниет, күтем 23:00-ге дейін. Конспект міндетті түрде жазасыңдар. Сымбат, жақсы, екі оқушыны кешке күтем сағат 11:00-де, жақсы ма, 11:00-ге дейін жіберіңіздер. Эфирден конспект Бағдәулет Ильяс, Дәулет Ильяс. Міндетті түрде жасайсыздар, неге себебі сіздер қазір мен айтқаныммен, сіздер просто так тыңдап отырсаңыздар, онда ертең ұмытып кетесіздер оны. Ертең ұмытқан жағдайда конспекттеріңіз болса, қарап, еске түсіріп аласыздар қайтадан. Түсінікті ма? Жасадым ағай сандар туралы ғой, иә дейді. Қысқаша көбейту формуласына байланысты есептер берген болатынмын. Жасасаңдар тамаша, керемет. Үй жұмысын жіберетін, так, оны айтамын жақсы ма чатта? Иә, құдай форматы дұрыс. Так, кеттік, ендесе дайын болсақ. Плюс деңіздер, комментарияға кеттік. Сабақты бастаймыз. 17 оқушы, оның біреуі мен, 16 оқушы. Кеттік. Б плюс болса, кеттік бастаймыз. Б плюс, Б плюс, Б плюс, Б плюс, ал кеттік. Екінші сабақ бізде. Бөлшектерді қысқарту, иррационал өрнектерді түрлендіру. Бөлшектің бөлімдегі иррационалдықтан құтылу. Так, кеттік. Ең алдымен бөлшек дегенге тоқталамыз, иә? Бөлшек дегеніміз не? Бөлшек дегеніміз қазір. Бөлшек дегеніміз, құрметті оқушылар, қараймыз. M бөлінген N, мені берілген жазып қойдым, иә? M бөлінген N түрінде берілген математикалық өрнек бізде туынды, бөлшек деп аталады. Туынды мен шатасы болдым. Так, бөлшек, иә? Бөлшек деген, яғни міне, оның алымы болады и бөлімі болады. Яғни M деген бізде алымы, N деген бөлімі. Түсінікті ма? Ал мына отырған ортадағы сызық былайша айтқанда, иә? Бұл бізде бөлшек сызығы. Бөлшек сызығы, құрметті оқушылар. Жалпы бөлшекке тоқталып жатырмын, иә, міне. Алымы, бөлімі. Так, енді бізде бөлшектің түрлері бар. Скрин жасап отырсыздар ма? Если слайд керек болса, оқушылар, мен сіздерге жібере салайын, жақсы ма? Былайынша скрин жасап, былай нені галереяны толтырмақ қойыңыздар. Если керек десеңіздер, слайдты сіздерге жіберейін. Слайдты жібер десеңіздер, СЖ плюс деп комментарий жазыңыздар, слайдты мен неге жіберейін группаға. Жақсы, онда бүгіннен бастап слайдтар жіберіп отырамын. Так, бөлшек сызығы. Мына жалпы бөлшек туралы жалпы айтқаным түсінікті ғой, иә? Түсінікті деп ойлаймын, яғни оны сынып көрсе, бөлшек білулеріңіз міндетті деп ойлаймын. Жақсы, жіберемін слайдты. Енді бізде бөлшектің түрлері бар, құрметті оқушылар. Бөлшектің түрлері үш түрі бар, иә? Дұрыс бөлшек, бұрыс бөлшек, аралас бөлшек. Дұрыс бөлшек дегеніміз алымы, так, M бөлінген N түрінде айтты, мына бөлшек бізде. Бұрыс, так, дұрыс бөлшек дегеніміз, дұрыс бөлшек дегеніміз. Алымы бөлімінен кіші болады. Яғни M кіші N-нан болады. Яғни бөлімі үлкен, мысалға айтатын болсақ. Мысал 12-ден 9 мысалға. Бұл бізде бұрыс, так, дұрыс бөлшек. Неге? Себебі бізде бөлімі алымынан үлкен болып тұр. Яғни N. N үлкен M-нан болып тұр. Осы шартты қанағаттандырып тұр. Сол себепті бізде дұрыс бөлшек. Түсінікті ғой, иә?
Енді бұрыс бөлшек. Бұрыс бөлшекті аз басқа тетіміз. Бұрыс бөлшек, так қараймыз. Бұрыс бөлшек керісінше M N-нан үлкен болады. Яғни негізгі формула анау бізде. Негізгі формула M бөлінген N. Яғни бұл жерден M N-нан үлкен болады. Получается, мысал кеттік. Мысал 12 бөлінген 9. Бұл бізде бұрыс бөлшек. Бұрыс бөлшекке мысал. Яғни M-нің орнында 12 тұр, N-нің орнында 9 тұр. Яғни мына шартты бізде қанағаттандырып тұр. Түсінікті ғой, а? Келесі аралас бөлшек. Так, бұны сарс етіңіз. Аралас бөлшек. Так. Аралас бөлшек деген, яғни мына түрде берілген бөлшек бізде аралас бөлшек болып табылады. Яғни бұны біз аралас бөлшекті есеп шығару барысында бұрыс бөлшекке айналдыру арқылы шығарамыз, ә? Аралас бөлшек. Так, сары свет көрінбейді, так жақсы қазір бір. Өзім де таппай қалдым, ғой, цвет жазып отыр. Так, жақсы, көп көрінді жаңа. Жақсы, нұр көп цветті алдым. Так, мына аралас бөлшек дегеніміз M бөлінген N негізгі бөлшек болады. Бірақ алдында белгілі бір сан, яғни бүтін түрінде беретін С, немесе С деп алсаң мен түсінігімде, иә? Бұл бізде бүтіндігін көрсетеді. Яғни С бүтін N-нан M деп оқылады, иә? Бұны біз есеп шығару барысында бұрыс бөлшекке айналдыру арқылы шығарамыз, иә? Дальше мысалға S-ті, так N-ді көбейтеміз С-ға, яғни көбейтіледі, ол қосылады M-ға. Получается S N плюс M бөлінген бөлімінде N-нің өзі қалады. Түсінікті ғой, осы аралас бөлшекті бұрыс бөлшекке айналдырып жатыр. Яғни осыған енді мысал келтіреміз. 1/2-ден 1 дедік жаңа, иә? Міне, 1-ге көбейтеміз, қосамыз 1-ге, алымына қосамыз. 2-ге 1-ді көбейтеміз, 2 қосамыз 1-ді 3 бөлінген 2. Бұл бізде шыққан бөлшек қандай бөлшек? Қандай бөлшек, құрметті оқушылар? 3-тен 3 бөлінген 2 деген қандай бөлшек? Бұрыс бөлшек. Неге? Себебі алымы бөлімінен үлкен болып тұр, иә? Так, жақсы, тамаша, кеттік ендеше келесі слайд бойынша. Енді жаңағы берілген M бөлінген N түріндегі бөлшекті қысқарту. Қысқарту үшін бізге керек, ең бірінші керек нәрсе не нәрсе, сіздерге сұрақ. Қысқарту үшін бөлшекті біз нені білуіміз керек? Ең басты нәрсе математиканың ең былайша айтқанда любой жерде қолданатын нәрсе ғой. Любой жерде қолданамыз. Не нәрсе ол? Так, тамаша, Ақнұр, көбейту кестесі, иә? Көбейту кестесін жатқа толық білеміз, а? Білсеңіздер, К, К плюс деңіздер. Ұйқыдан атып тұрып сұраған кезде жауап бере алатындай көбейту кестесін жаттауымыз керек, құрметті оқушылар. Ұйқыдан тұрдың, 8 жердегі 9-ың 72 бітті. Дәл солай. Так, тамаша, барымыз білеміз, иә? Білмесек ұят енді. Жаттау керек. Так, мына бөлшекті қысқарту, бөлшекті қысқарту үшін біздің негізгі білу керек нәрселеріміз ең үлкен ортақ бөлгіш немесе ең кіші ортақ еселік. Мына тақырыптарда білесіздер ме, сіздерге сұрақ? Ең үлкен ортақ бөлгіш, ең кіші ортақ еселік туралы. Ең үлкен ортақ бөлгіш, ең үлкен ортақ еселік. Осылай шығардыңдар ма есе? Мысалға мектеп кезінде былай шығарған болатынсыңдар, иә? 12 деп былай сызып қоясыңдар. 2, 6, 2, 3, 3, 1 деп шығардыңдар ма есе? Яғни осы сияқты шығару арқылы біз ең кіші ортақ, ең үлкен ортақ бөлгіш. Бұл енді 5-сыныптың есебі, даже
Bilmiyorum. Ең бірінші өтетін ағақ бұл математика. Ең бірінші саннан кейін осы бөлшекті қысқартуға келгенде, бөлшекке келгенде қысқасы ең үлкен ортақ бөлгіш, ең кіші ортақ еселік міндетті түрде осылай шығарыңдар. Неге? Себебі бұл енді 0 прям 0 болады ғой. Түсінбей. Мысалы, бөлшек не екенін білмейтін балалар үшін. Яғни келесіңдер, осылай шығару арқылы жаймен-жаймен ступеньк-ступенька и бөлшек қысқартуға жетесіңдер. Так, жақсы, бұны білсек енді былай. Бөлшекті қысқарту үшін мысалға 5 бөлінген 15 деп алайын мен, иә. Мынаны қысқарту үшін ең үлкен ортақ бөлгішін табам. Ең бірінші. Қысқарту үшін ең бірінші екеуінің ең үлкен ортақ бөлгіштерін табам. Яғни максималды түрде нешеге қысқарады? Мысалы, x бөлінген y дейік та. X бөлінген y. Бұл екеуінің де яғни максималды түрде ең үлкен айтып тұр, ең үлкен ортақ бөлгіштер, яғни екеуіне де бөлінетін ең үлкені, яғни 15-ке де, 5-ке де бөлінетін ең үлкені бізден ал жерде 5. 5-ті 15-ті 5-ке бөлеміз 3, 5-ті 5-ке бөлеміз 1, получается 1. Яғни атын өзі айтып тұрғанда ең үлкен ортақ бөлгіш, ең үлкен, ең үлкен. Құрметті оқушылар, есеп шығару барысында берілген есептің міндетті түрде шартын жақсылап оқимыз. Жақсылап әр сөзіне мән беріп оқимыз. Кешеде мысалы матсауаттылықта болған оқушылар бар ма мында? Көз қалдырыңыз. Бір есепті түсінбей жатыр көбісі. Неге? Себебі сәл мән беріп оқымай жатыр сол есепті. Үйге берген есептер түгел шығарыңдар ма? Өздерің шығарыңдар ма сұрақ сынды? Өздерің түсініп шығарыңдар ма сол есепті? Рамазан тамаша, Нұргүл тамаша. Гүлзат тамаша, Ақнұр тамаша, Айжан тамаша. Так, красавчик, онда красавчиксіңдер сендер. Лайк бастым. Яғни ол енді матсаудағы ең фундамент деп айтайыншы. Фундамент. Яғни ең төменгі, ең оңай тақырып болды. Арифметикалық орта, медиа, медиана, мода деген сияқты. Так, яғни түртіп алатын бір нәрсе мына, бүйтіп дәптерлеріңе түртіп деп жазып қойыңдар. Мән беріп оқы деп есепті. Басын оқып, мен мынаның жауабын білемін ғой деп белгілей сап. Бекерге минус 1 балл болғанша асықпай оқып, плюс 1 балл алған күшті, иә. Асыққанда да қатты асығудың қажеті жоқ әрине, бірақ ретімен орындау керек. Так, енді иррационал сан дегенге тоқталу үшін біз схема беріп қойдым сіздерге. Схемада натурал сан, бүтін сан, рационал сан, иррационал сан. Жалпы біздің математикадағы сандар жиыны, мені жазып қойдым, иә. Сандар жиыны натурал саннан, бүтін сан, рационал және иррационал сандардан тұрады. Мысалы, схема түрінде былай жазсақ біз. Так, n деген бізде қандай сан дедік? N деген бізде N қандай сан? Натурал деп сұрақ белгісін қойып маған бір керек. Мен сіздерден сұрап жатырмын ғой, қандай сан? N деген. Сызбаға қарасаңыздаршы, сызбада тұр ғой. N деген бізде натурал сан. Так, красавчик, рахмет. Натурал сан, яғни жалпы сандар жиыны деп те қарастырсақ болады, натурал сан. Натурал сан санақта қолданатын сандар. Енді бұған біз бүтін сандарды жатқызамыз. Бүтін сан. Яғни, мынау бір сфера болса, бұның ішінде тағы да мынандай сфера болады да, Z деп қоямыз. Яғни, бүтін санды кіргіземіз. И тағы бір сфера қоямыз да, Q деп қоямыз. Q деген бізде рационал сандар. Мына сфераның ішіне I деп қоямыз. Ол бізде иррационал сандар. Жалпы енді тоқталайық. Натурал сандарды сіздерге өткен сабақта да, математикалық сауаттылықта да ат бұшы түсіндірдім, иә? Жалпы түсіндіңіздер ма? Натурал сан туралы. Натурал сан және 0 деген сан. Натурал тек 0 жатпайды. Так, вот красавчик. Бізде кім красавчик? Ахнет красавчик. Молодец. 0 жатпайды. Оны енді былай жатқанда уже жерлеген шағып майын ішіп тастадық, иә, натурал сан. Енді бүтін сан. Бүтін санға келеміз. Бүтін сан дегенімізге мысалыға
Мен битип сан интервал сызайын да, сандар интервал. Минус 3, минус 2, минус 1, 0, 1, 2, 3. Осы сандардың барлығы бізде плюс шексіздік, нажар минус шексіздік. Мына отырған сандардың барлығы, құрметті оқушылар, бізде қандай сан болады? Бүтін сан болады. Яғни Z. Ағылшынның Z әріпімен белгілейміз оны. Келесі рационал сан. Так, бүтін сан туралы түсінікті деп ойлаймын, иә? Бүтін сан, яғни плюс минус Z, яғни плюс минус кез келген санды жатқыза береміз. Енді иррационал санға рационал санға тоқталамыз. Рационал санға жаймен тақырыпқа келе жатырмыз, айқындар ма? Иррационал санға жаймен келе жатырмыз. Рационал сан дегеніміз қандай сандар, не сандар? Рационал сан деген, так, былай түсінеміз, мұрат тапшы. Так, мұрат өшіп түсейін. Так, удалить у всех дейміз. Былай, так, рационал сан. Ку. Ку деп білеміз, я. Ағылшынның ку деген әрпі бізде рационал сан. Рационал сан дегеніміз, мысалы, айтайық. Рационал санға мысал. Түбір асты 5, көбейтілген түбір асты 5. Тең 5. Да? Яғни ол бізде мынау рационал санға жата ма сіздерге сұрақ? Күшті бір сұрақ. 5 рационал сан бола ала ма? Бола алады ма? 1 бөлінген 2 деген сияқты. Жаңабай Рамазан жоқ дейді. Так. Та кім не айтады? 5 рационал сан бола ала ма? Қазір күшті бір нәрсе айтам. Рационал санға мысал деп қойдым да, бірақ сіздерден сұрақ сұрадым. Бола ма осы? Сіздерге бір қараңыздар енді. Қызық нәрсе айтам. 5 бұның біз бөлімде не бар деп есептейміз? Бірақ жазылмайды. 1 бар деп есептейміз. Получается, мынау бізде бөлшек сан рационал болады ма? Болады екен, иә? Яғни бір көп жағдайда жазылмайды. Көп жағдайда жазылмайды. Бірақ мына түрінде тура осылай беріп қойса, әрине ол енді бүтін санға жақты жібереміз, да? Ал былайынша немесе жаңа натурал санға. Ал былайынша былай деп қарастырсақ, міне бөлшек түрінде ол бізде кетті рационал сан болады. Яғни получается, рационал сан дегеннің ережесін шығарамыз осы тұста. Яғни бөлшек арқылы берілген, міне, m бөлінген n деп жаңа бөлшек, бөлшектің формуласы, иә? Бөлшек арқылы берілген сан бізде рационал сан болады. Түсінікті ма? Енді иррационал сан. Иррационал сан деген кезде міне қараңдар. Мұнда ир деген қазақ тілінде былай берілсін деп түбірді. Ай, то есть жұрнақ, иә? Ир деген басында жұрнақ тұр бізде. Рационал деген санның мәнін өзгертті. Яғни, так, түбір сандар. Так, тамаша. Иррационал. Рационал деген кезде просто біз бөлшек түрінде берілген сандар жатқызсақ, иррационал дегеніміз түбір астында m бөлінген түбір астында n. Мынау бізде бөлшек иррационал сан. Бөлшек иррационал сан. Немесе түбір асты m болмаса түбір асты n. Яғни кез келген түбірдегі сандардың барлығын біз иррационал сандарға жатқызсақ болады екен, құрметті оқушылар. Так, енді бізге келесі, так, ондық бөлшек ретінде бөлінетін сандар ма? Так, Сымбат, сұрағыңды түсінбедім. Ондық бөлшек ретінде бөлінетін сандар ма? Так, иррационал санды түсінбей жатсың ғой деймін, да? Иррационал сан дегеніміз мен айтып жатырмын. Түбірдегі, яғни иррационал деген кезде бітті түбір. Кеше матсаудағыдай лайфхак сөз айтайыншы сендерге. Лайфхак сөз. Түбір дейсіңдер, бітті, иррационал сан сол. Түбір. Рационал деген кезде бөлшек дейсіңдер, бітті. Бөлшек дейсіңдер, бітті, рационал сан. Бүтін сан деген кезде плюс минус деген, бітті. Натурал сан санау. Түсінікті ма лайфхак сөздер? Осы лайфхак сөздер жаттаңыздар. Шексіз периодты ондық бөлшек ретінде берілген сандар ма деп ойлағанбыз.
Периодта вот мына жақсы сұрақ мына жерде. Қазір оны периодты болса құрметті оқушылар ғана. Период деген қандай бізде? Мысалға бізде пи деген, так оны қазір айтамын. Пока оны айтып отырып, қазір келесі слайдтарда бар. Жалпы периодсыз болса, периодсыз болса, мысалға бүтін 3 бүтін 3 2 1 мысалы 1 1 0 2 3 4 дәл осылай периодсыз кете берсе бізде шыққан сан, яғни түбірден шыққан сан. Иррационал санның тағы бір ережесі шықты мына жерде, қараңыздар. Түбірден шыққан сан осылай бүтін, яғни периодсыз болып жалғаса берсе, онда ол бізде иррационал сан болады. Яғни иррационал санның тағы бір ережесі шықты. Яғни түбір, мысалы, түбір асты 5 деп алсақ, түбір асты 5-тен бізде неше шығады? 2 бүтін мысалға. 5, 4, 3, 7 мысалға. Осылай кете береді. Яғни түбір асты 5-ті біз иррационал санға жатқыздық. Неге? Себебі шексіз, периодсыз, сымбат, тамаша. Жақсы сұрақ қойдым. Ал периодты болса мысалға, периодты болса мысалға, белгілі бір түбірдегі санды бөлейік, мысалы есіме түспей тұр. Оның мәні мысалға 3,27 и периодты болсын ол. Период дегенде осылай белгілеп қоямыз, дұрыс па? Яғни периодты болса, онда ол бізден қандай сан болады? Иррационал сан бола алмайды бұл кезде. Периодты болған жағдайда рационал болып кетеді. Яғни 3,100 болмаса 1000 деген секілді қысқасы кете береді. Яғни рационал санға жатқызбаймыз. Түсінікті ма? Иррационал сан дегенді жалпы түсініп алдық па не екен? Түсінсеңіздер и плюс сеңіздер. Келесі сайтта көшеміз. Ахмет, тамаша, и плюс. Нұргүл, тамаша, и плюс. Ақнұр, тамаша. Так, жаңа бізде жігіттер қауымы отыр еді ғой. Жігіттер қауымы. Чатқа жазып отырайық, а? Так, Мұхамеджан, Азамат, Абай Құрман, Ғазиз. Бүгін жігіттер көп екен ғой. Давайте атсалысып отырайық бәріміз. Рамазан, тамаша. Ерініп жатыр. Абай Құрман, айналайындар ау. Ерінетін уақыт жоқ қойсыңдар да. Білесіңдер ма? Январский неше уақыт қалды? Январский тапсырасыздар ма? Ерінетін уақыт жоқ. Оян қазақ деп баяғыда аталамыз айтып кеткен ғой, оянсаңыздар болды. 4 4 ай. Так, примерно январьдың ортасына басталады, ә? Январский. Қарашада. Қарашада январский болмаңы. Так. Құрметті оқушылар, ерінбейміз. Ерінбейміз. Бір жыл шыдаңыздаршы міне, бір жыл. Бір жыл. Қақ айтет? Я? Қара жұмыс істеп жатқан жоқпын сендерге. Қара жұмыс істе деп жатқан жоқпын. Просто так отырасың. Просто так оқисың. Осы жерде сіздерге бір маған кезінде мұғалімдер айтқан бір маған мотивация болған бір сөз айтайын. Құрметті оқушылар, сіздер түртіп алыңыздар. Жақсылап дәптерлеріңіздің бірінші бетіне жазып қойыңыздар. Дәптердің бірінші бетіне. Қазір оқуға ерінсең, кейін қара жұмыс жасауға ерінбейсің. Вот тура осы сөздің мағынасын жақсылап түсініп алыңыздар и дәптердің бірінші бетіне жақсылап жазып қойыңыздар. Қазірмін оқуға ерінсең, кейін қара жұмыс жасауға почерк мәдем ма? Ерін бейсін. Леп белгісін. Конкретно жазып қойыңыздаршы. Дәу.
Yani kazır okuğa yerinsen, solay jüre versen, jüre versen, jüre versen. Ertengi günü okumağın adam ne boladı? Obuda tapsıramaydı. Obuda tapsıramağın ne boladı? Grant otamaydı. Grant otamağın ne boladı? Bipto. Dalşı univer okumaydı. И, yani mamandık alamaydı. Ол енді амал жоқ не істейді баратта. Груш болады. Болмаса бір, білмеймін, бір қара жұмыс тауып алады ғой, осы қыстасы. Яғни сен күн көрің керек, амал жоқ ол кезде қара жұмыс жасаңа тура келеді. Түсінді ме? Почеркім зор бақтым. Жазып үйреніп отырмын. Бірінші класқа қайтып барамын. Разис ас болсын дейді. Тамақ ішіп отырсыңдар ма не? Тамақ ішпейміз. Тамақ ішпейміз. Так, жақсы нацитаданы жазып алдық па? С плюс деңіздер кет. Жақсылап ұғынып алыңыздар мына сөзді. С плюс деңіздер кет. Жақсылап жазып қойыңыздар. С плюс, так, жақсы қабылдай берейін екеуінде. Так, енді қараңдар. Жаңа айтқанымдай мына периодты болса 3.18 дедік, ә? Периодты болса рационал сан емес, то есть иррационал. Иррационал сан емес. Жазып алдым дәу болды. Ой. Так, периодты болса иррационал сан емес. Периодты емес болса 3.18 9 7 5 4 3 9 кете берсе осылай. Түбірден шыққан сан. Бітті, периодты емес, иррационал сан болады, значит. Түсінді ме? Вот мен пи деп жазып қойдым мына жерге. Қараңыздар. Пи деген 3.14-ке тең. Ол бізде получается. Ол бізде получается 3.14. Периодты 14 период бізде. Сол себепті иррационал санға жатқызбаймыз. Бітті. Звондап жатыр. Қайдан естіп қойдың ақтап? Мәссаған. Кешірім сұраймын, кешірім сұраймын, кешірім сұраймын. Қасымдағы ағайлардың телефонын қалдырып кеттім. Комнатада бір өзім отырмын. Айттым, екінші потокқа мен математика өтейін деп отырмын. Мені мазаламаңыздар. Бөлмені босатыңыздар деп қуып шыққанмын. Десең, так, жақсы, периодты периодты емес, түсінікті, иә? Түсінікті болса Т плюс кеттік. Түсінікті болса Т плюс деңіздер. Т плюс. Ол мекен Қ плюс деңіз. Мен даусым не то есть, негізі даусым қалай нормально естіліп тұр ма? Микрофон сәл алыста тұр ма деп қоямын. Нормально естіліп тұр ма даусым? Так, Оразалы. Так, үйжімісін. Оразалы отыр ма осында? Үйжімісін жері жатыр ма? Так, жарай, жақсы, сосын қараймыз оны. Я, норм, керем қолысып тұр. Так, жақсы мұ, кет, келесі. Ендігі мәселе, жаңа айтып өткенде қасиеттерін айтамыз деді қазір, иррационал. Так, жалпы, қазір сіздерге мысал жазып. Маған солай істейді. Жақсы, я, жүрінді байқаным, қы деп айтып қалдым ба деп ойлап қалдым. Негізі көбінесе т деп айтамын. Так, жақсы. Мысал. Мысал беремін. Мысал арқылы сіздерге қасиеттерін айтамын. Қасиеттерін мысал арқылы. Так, бірінші мысал жаңағы түбірасты 5 талайық, ә? Бірінші мысал. Түбірасты 5, көбейтілген түбірасты 5 тең болады түбірасты 5-тің квадраты. Ол бізде ана квадратпен түбір жойылады да 5-ке тең болады. Солай ма? Yeah. Үй жұмысын кім я деген? Кім микрофонын қосқан? Косячник десе. Кім қосты микрофон? Кеше матсауда болғандар түсінеді. Ол былайша айтқанда өзіміздің приколы ғой. Кім косяк істейді, сол косячник болады қысқасы. Үй жұмысын кім шығармайды, косячник болады. Солай-солай арамызда косячниктер тауып жатырмыз кешелі. Кеше матсаудағы эфирден кейінгі мен жағдайымды айта алмаймын. Мәссаған. 200
Так, 250 шақты адам группада отыр, 220 ма, 230 ба? 100 адам бірден личкама жазған шығар. Так, келесі. Тубрасты 5 көбейтілген, тубрасты 3. Екеуін екі түрлі болай. Бұндай кезде біз екеуін бір түбірге аламыз да, көбейт жөреміз бітті. Тубрасты 15. Тубрасты 15 бізде рационал сан болады. Яғни, ку. Түсінікті ма? 5 деген бізде тоже рационал сан болады. Былай алсақ. Түсінікті ма? Ай, то есть, рационал сан болады. Мынау иррационал сан. Мимаш отыр оқысын. Ай. 5 иррационал сан. R. Q, то есть. Так, кеттік. Бұл қасиеттер, құрметті оқушылар. Екеуі бірдей сан болған кезде, яғни түбірлер жойылады, квадрат болады да. Ал екеуі екі түрлі сан болған кезде бір түбірге жазылады деген секілді көбейтіле салады. Түсінікті ма? Қасиеттері. Кеттік үшінші есеп. 3 плюс түбір асты 2. Ай, қызыл светпен жазасыз ба? Чота көзді ауыртып жатыр. Жарық сеттер. Так, жақсы. Бір ауыз сөзің мөлдіреген көзің ақнап. Красный болса, красныймен жазайық. Так, кеттік. 3 плюс түбір асты 2. Бұл бізде қараңдар. Ай, түбір астында 15 қалай рационал, иррационал. Я жаңа айтып өттім ғой, иррационал. Мен маш отырмын. Иррационал. Ай. Сен жазамын дегенше, может, мен айтсам ба? Иррационал сан. Түсінікті ма? Иррационал сан. Иррационал сан. 5, 5-тің өзі осылай тұрса, рационал сан. Бір деп алсақ, иррационал сан. Түсінікті ма? Түсінікті болса, Т плюс деңіздер. Осы екі мысал. Түсінікті деп ойлаймын, надеюсь. Так, жақсы. Мұнда бізде қатысып отыр 20 оқушы, тамаша. Супер, супер. Прогресс. Прогресс бар. Бірінші күні, о, қасқа. 19 оқушы оқылды. Көрсетеді біреуге. Так, мына мына өрнектің мәні, құрметті оқушылар, былай болады. Өрнектің мәні негізі бір белгілі бір мән шығады. Ол шыққан мән, яғни санға, натурал санға иррационал санды қосқанда біз қосындысы иррационал сан болады. Неге? Себебі қосылған кезде по-любому бір санда біз түбір болады. Белгілі бір санда по-любому түбір болады. Сол себепті оны біз аламыз да иррационал санға жатқызамыз. Если сіздерде тестте келіп жатса, мынау өрнектің мәні қандай сан болады деген секілді. Может быть келеді, может быть келмейді. Ықтималдылығы 0.1000. Төртінші мысал, так. 3 плюс түбір асты 2 қосылған 3 минус түбір асты 2. Мынаның жауабы неше болады? Құрметті оқушылар, айта ойында, дай кет. 20-ға дейін санаймын, жауабын жазып жіберіңіз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 емес, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, жоқ, қақмет. Сымбат, красавчик. Сымбат. Красавчик оқушылар. Сымбат. Сымбат жаңа кім красавчик болды бізде? Ахмет красавчик болды. Енді Сымбат красавчик. Енді қараңдар. Ахмет былай қателесіңіз. 3-тің квадраты деп көбейтуді ойлап қалдым. Мына жерде плюс бар бізде. Сол үшін формулаға келмейді. Просто жақшаны аша саламыз. Сол кезде қараңдар. Мына жақшаны жоқ деп есептесең, түбір асты 2, азайтылған түбір асты 2 жойылады, 0 болады. Мен сіздерге өткен сабақта түсіндірме, жойылады и қысқарады деген сөздердің мағынасын түсіндірген болатын. Қысқарады 1, жойылады 0. Сол себепті 2 сөзді дұрыс пайдаланамыз. Яғни түбір асты 2 мен түбір асты 2 жойылады, 3 пен 3 қосылады да 6 болады. Бұл бізде қандай сан 6, қандай санға жатқызамыз? 6 бізде мән бермеппін. Вот мән бермегеннен болады. Ернар Айдардың приколы бар еді ғой, бір мән бермеппін, мән бермеппін. Натурал сан. Так, n. Сосын рационал санға жазады. Тамаша, красавчик. Красавчик. Красавчиктер көбейіп жатыр. Рамазан тоже красавчик.
Так, кет, келесі. 20 оқушы қайттан қосылды деді. Красавчик. Жаңағы көз тиген бала қайттан көзі қайтты ау деймін. Или интернеттер сәл не істеп жатқан шығар, солай түсінейік. Жақсы. Бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан құтыламыз. Қараңды. Иррационалдықтан құтыламыз. Құтыламыз деген сөзді мен олай аудардым. Яғни біз n бөлінген түбір асты n. N-ді біз жолымыз деп есептейік те, біз n босап n ғана жаудан құтқарамыз ғой, былайша айтқанда. Түбір бізге жау. Иррационалдықтан құтылу деген сөз түбірді жау деп есептейміз. Яғни соны содан құтқаруымыз керек біз түбірден. Сол үшін, сіздерге мысал. Так. Свет дұрыс ұстамай жатыр деп маған личкама шығып жатыр. Так, жақсы, оларға сауалдан кейін жауап беремін. Құтқарамыз. Қараймыз, қалай құтқару керек? Сіздерге жолдарын айтамын. Қазір мысал, жазып қойған мысалдарым бар мына жақта. Жазып қойған мысалдар. Так, кеттік ал. Бірінші мысал. 2 бөлінген түбір асты 2. Яғни екеуі де алымындағы да бөлімдегі де сандар бірдей болған кездегі түбірден құтқарамыз енді. 2 болып мына 2-ні құтқарамыз түбірден. Ол үшін не істеуіміз керек? 2 бөлінген түбір асты 2 көбейтеміз. Мен сіздерге өткен сабақта түсіндірген болатынмын. Математикада белгілі бір өрнекті алып, өзімізге ыңғайлы етіп шығаруға келтіріп алуға максимал түрде болады. Яғни белгілі бір санды енгізіп жіберіп, болмаса белгілі бір санға көбейтіп жіберіп, болмаса бөліп жіберіп деген секілді келтіріп алуға математикадағы ғалымдар, мен емес, ғалымдардың өзі разрешат етіп қойған болды. Мені менсінбегеннің өзінде ғалымдардың өзі сіздерге разрешат етіп қойған болды. Все, істей бер, смело. Так что смело істей береміз біз. Түбір асты болған кезде квадраттаймыз ба? Жоқ. Қазір сымбат сізге түсіндіремін. Яғни бөліміндегі түбірден құтылу үшін біз, яғни мына түбірден құтылу үшін түбір асты 2-ге көбейтеміз. Солай емес па? 2-ні көбейтсек біз 2 шығатты түбірден құтыламыз. Дұрыс па? Бөліміне көбейткеннен кейін біз түбір асты 2-ні міндетті түрде алымына да көбейтеміз. Яғни алымына да, бөліміне де түбір асты 2-ні бөлімдегі санды көбейтеміз. Сонда 2 көбейтілген түбір асты 2 бөлінген түбір асты 2 көбейтілген түбір асты 2 тең бөлімі бізде неге тең болды? 2-ге. Неге? Себебі түбір асты 2-нің квадраты болды. Мына квадратпен түбір қысқартты 2 болды. 2 түбір асты 2 бөлінген 2 болды. Енді 2-лер қысқартты, түбір асты 2 қалды. Яғни біз мына тұрған түбірді өзімізге алдық. Мына m алымын өзіміз деп санаймыз. Мына бөлімін досымыз деп санаймыз. Досымызды біз құтқардық түбірден. Яғни оның түбірін қалай құтқардық? Өзімізге алуға құтқардық. Түсінікті ма? Қазір түсініксіз болса, әрі барқыл түсіндірейін. Сіздің, так, кім сұрақ қойды маған жаңа? Сымбат, иә? Сымбат, олай, сіз намен шатастырып отырсыз. Мынандай болған жағдайда, қайдан білеміз? Мына жерге қараймыз. Екі көзіміз мына жерге қараймыз. Мысалға, 2x түбір астында тең x плюс 1 дейтін болса. Бұндай жағдайда. Так, бөлімде де міне, иррационалдықтан құтылып жатырмыз қой енді бөлімде. Бөлімде де бір сан жазсақ осылай. Осы теңдеуді шешу үшін аламызда теңдіктің міне, теңдік тұр ғой. Міне, теңдік тұр. Теңдіктің екі жағында квадраттаймыз. Получается, түбірлер жойылады сол кезде. 2x-тің квадраты бөлінген 3-тің квадраты, сол сияқты x плюс 1-дің квадраты. Сымбат, түсінікті ма қазіргі менің айтқаным? Немен шатастырып отқаныңды айтқаным түсінікті ма, Сымбат? Сымбат, менің айтқаным түсінікті ма? 2 қалады. Так, тамаша, Сымбат. Осымен шатастырма. Теңдік болған кезде міне, теңдіктің екі жағында квадратта жіберіп, түбірден құтылсақ болады. Яғни түбірден солай құтқарсақ болады. Ал бойынша бөлшек болған кезде, бөлшекті біз алымы арқылы құтқарамыз. Мысалда айтқан кезде шығарып тұрмын. Красавчик, ғазиз.
Так, үшінші слайдтың красавчигі бізде кім болды? Ой, бұл. Ғазиз бол. Үшінші слайдтың красавчигі. Молодец. Так. Мысалдарды мында жазамыз қазір, тағы да. Енді сіздерге әріппен тағы бір түсіндірейін, я. Бір бөлінген, так, мынандай әріп. Мына мысалды алсаң, бір бөлінген түбір асты А минус түбір асты Б тең. Осы неге тең? Бөліміндегі, яғни екі сан болған кезде біз иррационалдықтан түбірден қалай құтыламыз? Так, 10 минут уақыт қалды. Сіздерде 7-де сабақ бар ма? 7-де сабақ бар ма сіздерде, оқушылар? 7-де сабақ болса, 7-де сабақ бар деп жазыңыз. Жоқ, жоқ, аха. 7-де сабақ бар ма? Сабақ жоқ, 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 жоқ. Так, бар дейді Айбек. Айбек, қандай сабақ сенде? Так, айфон, кім на айфон деген? Жаңа айттың ғой мен сендер, аттарын жазып көріңдер, айналайын. Айфон деп шақырып отырмын ғой мен сендер деген. Атын жазып қой, айфон. 4-ші слайдтың красавчигі айфон бізде. Қыздар, жігіттер. Айфон 4-ші слайдтың красавчигі. Неге? Себебі атын жазған жоқ. Так, Айбекте физика дейді. Жақсы онда. Если уақыт артыл дальше шығаратындай есептер бітпей қалып жатса, дальше шығарамыз. Если сабағы барлар, сол кезде қоштасамыз. Так, былай. Яғни, бір бөлінген түбір асты А минус түбір асты Б. Жаңа айтқанымдай бөлшектегі бөлімдегі түбірден құтылу үшін біз екеуіне де көбейтеміз. Ал мына да бөліміне де көбейтеміз. Түбір асты Б деп. Тең. Алымда түбір асты А минус түбір асты Б бөлінген А минус Б. Так, мына жерде қараңдар оқушылар. Былай жасаймыз. Мына жерде, мына жерде, мына жерде қазір мынау үшін басынан. Былай десе. 4-ші слайдтың красавчигі айфон болды. Бір бөлінген түбір асты А минус түбір асты Б дедік, қараңдар. Осы кезде, мынандай кезде міне, арасында таңба бар кезде біз былай жасаймыз, құрметті оқушылар. Кеше сіздерге бірінші сабақта түсіндірдім. Нені түсіндірдім? Қысқаша көбейту формуласын түсіндірдім. Яғни осы түрге біз алымында бөлімінде келтіреміз. Алымында бөлімде оны арамыз. Бізге бөлімдегі түбірден құтылу керек, сол себепті бөліміне жоқ. Мына формулада мысалы А минус Б бізде бар ғой мына жерде. Яғни А плюс Б-ны көбейтіп жібереміз, бітті. Яғни бір бөлінген түбір асты А минус түбір асты Б. Бұл бізге мынау неге тең? А квадрат минус Б квадратқа, солай ма? Солай. Деп өзіңмен өзің сөйлесіп кетсең. Так, көбейтеміз. Яғни мына минусы тұр уже. Енді плюсын көбейтіп жібереміз. Б. Ал мына да тура соны көбейтеміз. Түбір асты Б-ны. Түсінікті ма? Тең дейміз да, тең дейміз да. Енді мынау түбір бөлімі бізде квадраты минус квадраты. Яғни түсінікті ма, құрметті оқушылар? Мынау тұрған қысқаша көбейту формуласына біз әкелдік. Алымда түбір асты А плюс түбір асты Б қалды. Тең, тең. Мынаның квадраты А-ға тең, мынаның квадраты минус Б-ға тең. Алымда А түбір асты Б. Мынау шығарған, әріппен шығарған есеп. Түсінікті ма? Мысалы. Түсінікті болса Т плюс теңізді, құрметті оқушылар. Мені сабақтың ортасында шығарып жібердің деп. Вот Ғазиз красавчик. Ерінбей плюс деп жазғаным үшін 6-дан 53 кеткендегі красавчик бізде Ғазиз болсын. Тағы да. Түсінбей қалдым дейді. Так, кім түсінбеген? Азамат түсінбеген. Так, былай, басынан түсінбеген. Мен ерінбей мопсар. Ерінбеймін. Ерінбеймін. Тағы айтамын. Бір бөлінген түбір асты А минус түбір асты Б. Азамат, қара. Азамат бұл сұрақ қойған? Азамат, я.
Qara. Tübirdegi bölşek, bölşek bölümündegi tübirdegi tübir, söyleyemem. Bölşektin bölümündegi tübirden kutqaruvimiz kerek biz. Әйтпесе оны жеп қойдылар. Сол үшін. Бізде өткен сабақта түсіндіргенімдей А минус Б, А плюс Б тең А квадрат минус Б квадратқа дедік. Дұрыс па? Дедік. Енді қара, жаңа мен айттым, өткен сабақта да айттым. Математика өрнектерді ықшамдау арқылы, өзімізге шығаруға ыңғайлы ету арқылы. Оңай жол қарастырмасақ болады. Мынаның басқа да жолдары бар, бірақ қиын. Қиын да? Ну, мен басқа жол жоғау бұның. Ну, кейбір есептерде басқа жол бар, бірақ ол ауыр жолдар да сіздерге. Сіздерге ұлттық бірыңғай тестте болғаннан кейін уақыт жеңу керек. Уақыт жағына жеңу керек, сол үшін ең тиімді жолын ұғамыз. Енді қара, мынау А минус Б көбейтілген А плюс Б деген формула а квадрат минус б квадратқа тең дедік, дұрыс па? Енді соны мына жерде қара енді. А минус мына а-ның орнында бізде қара. Түбір асты а тұр. А-ның орнында. Б-ның орнында түбір асты б тұр. Мына б-ның орнында тұр. Яғни а минус б-ға келіп тұр. Енді бізге не керек? А плюс б керек. Яғни соның плюсін жаза саламыз, мына жерге бітті. Плюс. Ал мынада дәл соны бөліміне нені көбейттік? Ал мынада дәл соны көбейтеміз. Ал мынада бөлімде дәл соны көбейтеміз. Түсінікті ма? Жаңа теңдікте де түбірден құтылу үшін екі жағында квадратта бір жағын ғана, мысалға мына жерде x бөлінген x тең x болса, біз мына түбірден құтылу үшін бір жағын ғана квадраттап қана қоймаймыз, екі жағын да квадраттаймыз. Сол секілді. Бөлшектің алымына да, бөліміне де, бөліміне нені көбейттік, алымына да соны көбейтеміз. Ей қара, міне, А-ның орнында А түбір астындағы А бар деді, Б-ның орнында түбір астында Б бар деді. Яғни қара, А минус Б міне тұр, міне формула бойынша, А минус Б, А плюс Б міне тұр. Міне формула бойынша. Екеуі көбейтіліп тұр ма? Көбейтіліп тұр. Яғни а квадрат минус б квадратқа келді. Яғни а-ның орнында түбір асты а тұр, оның квадраты минус формула бойынша. Түбір астында б-ның квадраты. Алымында түбір асты а плюс түбір асты б. Енді квадраттаған кезде мынау квадратпен түбір жоқ болып кетеді да. Түбір астында в бөлінген А минус В қалады. Түсінікті ма, Азамат? Азамат. Түсінікті ма? Түсінікті болса, А плюс деші, Азамат. Түсінікті болса, А плюс де. Так, жетіде жаңа бізде кімде сабақ еді? Айбек сенде ме еді? Айбек, не қателеспіз? 18 оқушы. Екі оқушы кіріп шығып. Так, надеюсь, өзімді алдап қояйын. Сеті нашар деп, жақсы. Азамат кешірім өтінемін. Так, красавчик, түсіндік ал, кеттік ал. Значит, енді есеп шығарамыз, иә? Есеп шығарамыз а? Или ғазиз, ерінбей жазып отқаның үшін тағы да красавчиксің. Или тағы мысал көрсетейін ба? Құрметті оқушылар, айтыңыздар, есеп шығарайық, значит, или тағы бір мысал көрсетейін сіздерге. Тағы түсінікті болу үшін мысал көрсетейін, или осы есеп шығарамыз. Қалай қарайсыздар? Сіздер не дейсіздер, сол болады. Так, есеп дейді Айбек. Аха. Тағы кім дейді? Есеп арқылы түсінеміз өзі. Мен мысалдарды ретімен беріп сөйтеміз дейміз. Жарайды, жақсы. Есеп шығарайын ба. Кеттік. Мына жерде қарандар, А-ның орнында 149 тұр. Б-ның орнында алымын айтып жатырмын. 76 тұр. Бөлімінде А-ның орнында 417 тұр. Б-ның орнында 384 тұр. Так, Азамат, қара енді. Тура жаңадай А квадрат минус Б квадрат. Енді керісінше қолданамыз. А квадрат минус Б квадрат деп. 149 минус 76 көбейтілген. Так, мыналарды өшіріп тастайын, керек емес, иә? Түсіну үшін жазған ба жай бұны? Қазір ағай не жазып отырсыз демеу үшін.
демеу үшін. Так, 149 плюс 76. Мынаның мен есептеп отырыңыздар, қазір айтасыздар, мен сіздермен бірдей шығарып отырмын, так что уақыт сөз бәрі. 417 минус 384. 417 плюс 384. Жалпы түбірде. Бұл оқушылар бізде жаңағы тақырып қой. Мынау тақырып бізде. Міне, бөлшекті қысқартуды айттық. Иррационал, так, бөлшек бөлімде иррационалдан қалай құтылу керек екенін айттық. Яғни, құтылу емес, құтқару. Құтқару деп. Яғни, жүйіндесіне былайша айтқанда көбейтіп жібереміз. Алдына да бөлінеді. Енді міне қараңыз. Қазір біздің шығарып отырған есебіміз иррационал өрнектерді түрлендіруге байланысты есептер. Түсінікті ма? Кетпей қал. Кет. Қайтып ашасың, мына жерде уақыт ұстамай. 149 минус 76. Бізде 73 кетеді. Қазір ОБТ-да бір өте бір үлкен математиктерге плюсы не болды? Калькулятор қолдануға рұқсат берді, иә? Тамаша. 149 қосылған 76-ға. 225. Ой, мынау. Мысал көрейік дейді жазайын. Так, мысалдарды жақсы қазір сабағы жоқтарға мысалдар түсіндіріңдер. А то есть мысалдар қарастырайық. Сабағы барларға 7 болып тұрсаң түзе. 417 минус 384. 384. 33. Көбейтілген 801 болды мынау. Так, жақсы. Түбір астында. Енді қараңдар, дальше 73 ешқандай санның квадраты емес, иә? Яғни түбірден шығару үшін біз квадраты болса түбірден шығады. Солай ма? Солай. Яғни 73 түбірдің астында қалады. Түбір астында көбейтілген 225 деген бізде, құрметті оқушылар, 15-тің квадраты. Ол алады да шығып кетеді түбірден. И бөлімде 33 пен 801 деген ешқандай санның квадраты емес. Дәл осылай қалады. Түсінікті ма есеп? Түсінікті болса, топ плюстеңіздер, келесі есеп шығарамыз. Есеп түсінікті ма оқушылар? Та дейді. Рамазан. Так, жаңа бізде мысал қарастырайық деген қыз Жазихат, иә? Жазихат. Түсінікті плюс. Түсінікті плюс. Так, келесі есеп. Өзі екі шақ есеп бар, солар шарт есеп, сол қалған жаңағы сабағы барлап жіберейік. Так, былай. Мына жерде жаңа айтқанымдай біз өзімізге математикада, яғни шығаруға ыңғайлы етіп аламыз дедік, иә? Яғни 2 10 дегенді біз, құрметті оқушылар, 2 көбейтілген 5 деп ала аламыз ба? Ала аламыз, иә? 2 көбейтілген 5 ол бізде 10-ға тең. Сол себепті 2 көбейтілген 5 деп 10-ды ала аламыз. Плюс 4 дегенді 2 көбейтілген түбір асты 2 көбейтілген түбір асты 2 деп ала аламыз ба? Сұрақ сіздерге. 4 қысқаша айтқанда былай ғой. 2 көбейтілген 2 тең 4. Мынау дұрыс па? Мынау теңдік дұрыс па? Иә, дұрыс. Неге? Себебі мынау бізде 2-ге тең болады да, 2 көбейтіледі де 4 болады. Яғни осылай аламыз. Минус 2 түбір астында 2. Алымын полный жазып болдық, иә? Бөлімін өзін жазып қоямыз. Плюс түбір асты 2, минус 1. Тең. Енді қараңдар. Қызық басталады қазір. Енді бір түбірдің астындағы сандарды біз 2 түбір қылып жаза аламыз ба? Яғни түбір астында бізде 2 көбейтілген 5 деп тұр ғой мында, иә? Осыны тең түбір асты 2 көбейтілген түбір асты 5 деп жаза аламыз ба? Жаза аламыз ба? Жаза алсақ жып плюс теңіздер. Жаза аламыз, иә, ағай. Все, десеңіздер, жып плюс теңіздер. Жоқ, жаза алмаймыз десеңіздер, онда жып минус теңіздер. Жаза аламыз. Так, тамаша. Яғни мына жерде солай 2 түбірге былай жазсақ болады бірден, иә? Сонда бізде қараңдар. Жақшаның сыртына шығару, яғни өрнектеп жатырмыз біз. Мынау өрнекте берілген. Өрнектеп жатырмыз, құрметті оқушылар. Берілгенді өрнектеп жатырмыз. Шығару үшін.
Енді қараңдар. Яғни бөлімдегі мына түбірлерден құтқаруымыз керек біз. Сол құтқарып жатыр. Құтқару үшін өрнектеп жатыр. Өрнектеу үшін жақсан сыртына шығарамыз енді қараңдар. Екі тубрасты екі жерде де бар, екі тубрасты екі жерде бар, екі тубрасты екі жерде де бар. Ал мында екі тубрасты екі жақсан сыртына шығарамыз. Түбірде қалды. Тубрасты 5 плюс тубрасты 2 минус 1. Солай ма? Келісесіңдер ме осымен? Келіссеңдер к плюс деңдер. Бөлімде тубрасты 5 плюс тубрасты 2 минус 1 қалды. Келіссеңдер к плюс деңдер кеттік сонымен дальше шығамыз. Так, тамаша, келістік. Енді қараңдар, енді қараңдар. Мына мен мына өрнек қысқарады ма? Қысқарады, иә. Сонда бізде тең 2 тубрасында 2 деген мән шықты. Бөлімдегі түбірден құтқардық біз бөлшекті. Түсінікті ма, есеп? Түсінікті болса т плюс деңіздер. Т плюс деңіздер. Кеттік сонымен. Красавчик ағай. Красавчик Ахнур. Түсіне алмадым ағай. Так. Мен ерінбеймін деген оқушылар басынан түсіндіремін. Былай жасаймыз. Қараңыздар. Былай жасаймыз. Так, бетейін. Ахнур маған дәл қазір. Так, мен қазір чатты ашамын, бірақ артық сөз айтпаймыз. Ешқандай артық сөз айтпаймын. Чатты ашамын. Түсінбегендер бір плюс деп. Бір плюс деп қалдырыңыздар. Мен сіздерге сол WhatsApp-тан түсіндім. Қазір басқалардың уақытын алмайық. Жақсы ма? Все участники. Мына группаны аштым мен қазір. Группаға так шығыңыздар да, сонда мен 2 минут уақыт беремін. Кіріп 1 плюс түсінбегендер, мына есепті түсінбегендер 1 плюс деп жазыңыздар. Мен сіздерге кешкісін басқалардың уақытын алмай түсіндіремін. 17 оқушы. Жаңа бір оқушы шығып кетті ғой сабағы. Так, даусым, я даусым, даусым өшіп тұрмын. 1 плюс, 1 плюс. Так, артық сөз жазбаймыз дедім мен. Артық сөз жазбаймыз, оқушылар. Потому что бұл жерде басқа мұғалімдер де отыр. Бір, олардың да мазасын аластыр, иә, уведомлениеге келіп, ары бер деген секілді ғой, қысқасы. Группаға түсінбегендер 1 плюс деңіздер. Бітті, мен түсіндіремін сіздерге. Қазір бір уақыт алмаймын. Микрофон өшіріп қоя салсаңыздар, құрметті менің алдымдағы оқушыларым, Нұрай сіз қосып отырсыз микрофон. Шықта жүрсіз ба, Нұрай? Мен қазір видеоны қай жерде отқандарыңыз тексерем. Түсінбегендер бір плюс дедім мен. Чатқа жазыңыздар, бір плюс деп. Так, келесі деп шығарамыз. Түсінбегендер кешкісін уақыт бөліп, үйге барғасын, асықпай түсініп беремін, жақсы ма? Үйге барып шай бәрін ішіп алайын, иә? Рұқсат етесіздер ма? Рұқсат етсеңіздер үй жұмысын деп оқысын. Шай ішуге рұқсат ағай десеңіздер, шап үлесеңіздер. Кеттік сонымен, мына есеп шығарамыз. Қызық есептер, иә? Жаңа айтқанымдай, біз өрнектеп аламыз. Үш дегенді, үш көбейтілген, тоғыз дегенді, үш көбейтілген үш деп ала аламыз ба? Ала аламыз. Минус 2 тубрасында 3. Енді 3 тубрасында 6-ны біз 2 көбейтілген 3 деп ала аламыз ба? Ала аламыз. Шай жоқ ағайсы келді. Мәссаған, неге шай жоқ? Қой мен шай ішем. Шай ішем мен. Ақнұр? Полюбом кем. Ерге сипасам. Так, қараңдар, енді тубрасты мына жерде қараңдар. На 3-ті, на 3-ті. Жаңа айтқанымдай, тубрасты 3 көбейтілген тубрасты 3 деп ала аламыз ба? Ала аламыз. Неге? Себебі 2-нің көбейтіндісі 3-ке тең болады, иә? Так, тубрасты 3. Түсінікті ма? Түбірге ала саламыз, қысқасы, былай мына. 3 көбейтілген тубрасты 3, көбейтілген тубрасты 3. Екеуі квадрат болады да, 3-тің өзі қалады. Минус 2 тубрасында 3. И бөлімінде қараңдар. 3 тубрасты 2. Минус. Ай, 3 тубрасты 3 көбейтілген тубрасты шығарып кеттім. Тубрасты 3. Минус 2 тубрасты 2 деген. Иә?
Çünkü mu aşırgın? Oksar. Çünkü bosa. Şurada chat yazmay qaldı men wayımdap atım. Sizlerge bir nәрсе bolıp qaldı ma dep. Hiç nәрсе bolğan joq ağay desengizler. E plus desengizler al gettik. Çay içe oturup esep çıkarıp otqan joqsızlar ma? Çay degen umutatdıñızlar bu. Tak kettik. Qarandır. 2 örnekte de 3 tıbrasta tak tıbras 3 toy. Tıbras 3 degen 2 yerde de bar. Sol sebepte tıbrasta 3 degende alımdan jaqşağa çıxarıp jibiremiz. Sonda 3 tıbrasta 3 minus 2 degen qaldı. Dırıs pa? Dırıs. Bölümünde 2 önde tıbrasta 2 bar. Tıbrasta 2-ni jaqşağa çıxarıp çıxarıp jibiremiz. 3 tıbrasta 3 minus 2 degen cevap geldi. Yeni mına men mına kısqaradı, kısqaradı. Qaldı tübrastı 3 bölüngen tübrastı 2. Şayda umutup sizde tınap otırmayın. Ot, madis. Sımbat bizde, sımbat bizde. 5-ci slayttın krasapşigi oldu. Oy, bu krasapşik deyip yazan geldi. Şaşadım ben. Demek ben şaşamadım. Krasapşik. Ümit dostlar, keşke ben matsauda aytkan bolatım ya. Men krasapşik dep, krasavitsantta krasapşik dep, krasavitsantta krasapşik dep, özüm üçüncü şımmen aytatın, tawbağam. Jalpılam aytam. Tak, endi qarandar. Tübrasta 3 bölünge, tübrasta 2 derdik ya. Endi tübirde bölümündegi tübirden, yani irrasionaldan biz kutqaruvimiz kerek. Aytsam 2-ni jep qoydu ol. Tübrasta 2-ni alımlarda bölümünde köbeytiremiz. Yani köbeytilgen tübrasta 2 bölünge tübrasta 2. Teng 2-den 3 tübrasta 2. Mine jawap. Tüsünüktü mü oqışlar? Tüsünüktü bolsa T plus deñizler. Tüsünbeseñizler, tüsünbeseñizler. WhatsApp'a 2 plus dep jazıp jeñizler. Ekinci esepte tüsünbedim dep. Tüsünbeseñizler 2 plus dep WhatsApp'a jazıp jeñizler. Tüsünseñizler ya Ahnur, tak kim ya? Ağay, dep nese? Nurgul ya, Nurgul ayta oy. T plus aspos na ağay. Rahmet. Ağzım kurap kettin, söyleyip süş oldun. Alımda tübrasta 6 oy. Tak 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 tak. Neden qatilestik? Neden qatilestik? Oy, bu men mana jerde 3-te tübirden çıkardım. Dırs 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 dırs. Nurgul, krasavşik, Nurgul, krasavşik. Men. Üçte tübirden çağırıp yapma mı nacayda? Oy, bu bas. Şikmesin besin lan, he. Tak, karandar. Covid-ilgen gezde ayttık jana biz bir tübirden asına jazısılamız dedi. Tübirden alıp tıp, bölünge ne kadar? Nurgul. Like sağın. Tübirden çağırıp yapma mı nacayda? Tak, esep tüsünükte ya. Болды ғой, дәкен сай. Қабына записты удалить етсем, ақнып. Давай келсек, записты удалить етсем, или болмаса айтпайсыңдар дегенсің. Келсеміз а? Ешкім естімесін, ұят болады. Сымбат бізде 5-ші слайдтың красавчик болды. Конспект жазып отырмын дейді. Өшіре бер, смело деп тұрсыз ғой, примерно, да, сонда. Так, Ахнор. Мен неге оқушылар жазып жатам? Себебі мен адам білесіңдер, жазған кезде есте сақтау жақсы болады. Сол себеп аттарыңыз тез жаттайын деп мен жазып жатам барынша. Либо жерге тұрып жатам. Конечно. Бұл конечно болса, конечно болсын онда. Осымен бүгінгі тақырып полный бітті. Құрметті оқушылар. Түсінбегендеріңізді жаңа айттым. Чатқа 1 плюс, 2 плюс деп жазып жіберіңіздер. Bulanca vakit 7'den asıptı. Bulanca etkanda sabahtı bastığında tuğra 1 saat oldu. Yani canlı kütü deyince yaptı. Postbağında. Jalpı takırıpka balansı da isiptir. Olsun day. Jalpı takırıp mına? Jalpı takırıp okuşlar. Bölşekte kıskartu irrasional örneklerde türlendiru. Bölşeklerin bölümde irrasionaldan kutulup. Bölşekte kıskartu. Jana aytıldı ya.
Ой, бұл мұны үш. Бөлшекті қысқартуды айттым. N бөлінген N деп тұр. Бұл түсінікті. Иррационал өрнекті түрлендіру. Жаңа соңғы шығарған үш есебіміз біздің. Иррационал өрнекті түрлендіру. Соған байланысты сосын плюс рационалдан құтылу. То есть иррационал, иррационалдықтан құтылу. Бөлшектің бөлінген иррационалдықтан құтылуда оны айттым. Яғни құтқару. Құтқару деген лайфхак сөз. Жаттамаңыздар. Лайфхак сөз. Лайфхак сөз. Құтқару. Рахмет, ағай, жақсы түсіндіріңіз, красавчик дейді. Вот сендер красавчиксіңдер. Ағай, әдем түсіндіріңіз, кейіннен келсем де кешегі өткен сабақтар есімде қалды. Красавчик, ғазиз. Үй жұмысын бересіз бе? Так, енді үй жұмысына келеміз. Үй жұмысын, үй жұмысы демейміз біз, құрметті оқушылар. Домашняя жұмыс дейміз. Хорошо, кестік па? Домашняя жұмысты мен сіздерге чатқа жіберемін. Түнге қарай. Жақсы ма? Түнге қарай жіберемін домашняя жұмысты. Мына жазып қойдым ғой, бақырайды. Чатқа жіберемін, окей? Мен таза қазақпын, ақмақ. Таза қазақпын. Просто сіздерге де қызық болсын, маған да қызық болсын деп домашняя жұмыс деп қойдым. Креатив болсын. Иә? Домашняя жұмыс. Келесі урокқа дейін тапсырамыз ба? Так, келесі урок бізде суббота күні сағат 6-да, құрметті оқушылар. Келесі сабаққа дейін, иә, шығарыңыздар. Түсінбегендерді воскресенье күні естечен талқылаймыз. Енді сіздерге сұрақ кеттік ал. Не білдік, ай қалай түсіндіреді? Обычный. Как обычно сіздерге сұрақ. Не білдік? Бөйнелі қойып. Қазір шыққаннан кейін дәптерді бүйтіп жауып тастап, барып, сол күйі ұмыту жоғынан қайттаңыз. Жазған конспектілеріңізді бір оқып шығыңыздар қайттан. Жаңағы есепті берілген жазбаңызды жаңа парақта. Қайттан өзіңіз шығарыңыз. Мен пока есепті жібергенше, есепті мен жіберемін. Енді жазыңыз. iPhone атын Анель деп қойыпты. Жақсы Анель, молодец, iPhone ұстай екенсің. Так, иррационалдықтан құтқару, лайфхак сөз. Құтқару, красавчик, құтылу. Құтқару. Міне, бүгінгі сабақтың лайфхак сөзі құтқару болды, красавчик. Ой, ай, өзгерте алмаймын. Так, жақсы Анель, главный түсіндім ғой мен, сен Анель отқаның. Иррационалдықты шығару. Так. Екінші сұрақ, ағай қалай түсіндіреді? Ағай жеңіл жастардың тілімен күшті түсіндіресіз. Жастардың тілімен мен өзімде жаспын, сол себепті өзім тілімде сөйлеймін, құрметті оқушылар. Так, тағы. Так, жақсы. Ендеше маған сұрақтарыңыз болса, құрметті оқушылар, микрофонды қосуға от рұқсат етемін енді. Микрофон қосыңыздар, айтарларыңызды айтыңыздар. Топ, птың десек, абай құрман. Сұрақтарыңыз болса микрофонды қосыңыздар да сөйлеңіздер. Ағай, ешқандай сұрақ жоқ. Мақсат түсіндіріңіз. Кім бізде сөйлеп жатқан? Абай Құрман, иә? Қалай қосып қойдыңыз? Ағай, бұл нешінші сабақ? Бұл екінші сабақ. Қашан қосылдыңыз, Анел? Мен ағай бүгін қосылдым, кешегі күні қолым тимейді. Қытай тамақ бергенбіз соған. Бүгін ғана қосылып отырмын. Түсінікті. Так. Тағы да кім дауыстарыңыз естіп көрікті, кім дауыс қандай екен? Мен дауысым естіп шаршаған шығарсыз. Айтарларыңыз болса айтыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Ағай туылғаннан прикол. Ағай туылғаннан прикол айтқан дейді. Түсіндіресіз. Тай жақсы. Жаңағы түсінбеген есептерді қазір чатта түсіндіремін, жақсы ма? Кесіп па? Иә, айта бер. Андай мысалы бүгін біз. Айта бер. Бүгін біз эфир өтті қой. Енді бұны интерсырмасын бүгін кешке орындауымыз керек, иә, дедлайн. Или субботаға дейін ба? Жоқ, дедлайн келесі сабаққа дейін беремін. Пока, добрый. Жақсы ма? Сонда біз ағай эфир күндері қай күндер болады сонда? Так, эфир мен чатқа жазып жіберейін, иә. Пока что уақытты. Окей. Жақсы ма? Жаңағыдай совпадениелер болып қалып жатса ауыстырамыз да. Ай, осы конспект жібереміз ба? Жазғандарымызды? Конспектіні пока что өздеріңіз үшін сақтаңыздар. Оны мен кураторларыңызға ескертем. Куратор бар ғой сіздерде, иә? Бар. Вот сол кураторларыңыз тексереді. Мен кураторға айтамын. Ақнұр мен Анелдің конспектісін тексеріңіз деймін. Окей. Хорошо, ғой. Так. Тағы сұрақтарыңыз. Түсінгендерге түсіндіресіз бе? Түсінбегендерге? Түсінбегендерге. Так, сымбат, түсінбеген жаңағы есептерің ба?
Я мен басында бірінші есепті түсінбедім, сол есепті қайтадан түсіндіре аласыз ба артынан? Ол қысымбат. Бір ауыз сөзің мөлдіреген көзім. Жаңа неге жазып жібер? 1 плюс, 2 плюс деп қай есеп кімен соны түсіріп, істеп жібер. Есепті қайда кімге жібереміз? Есепті сол күндегі есептерді. Ана группада портал бар ғой, соған саламыз ғой. Аха. Так, үй жұмысын мен кураторларыңызбен ақылдасам, сосын айтамын. Жақсы ма? Кесті ба? Все. Все ма? Все ма? Все, жақсы, сау болыңдар. Аха, сау болыңыздар. Сау болыңыздар, бай-бай. Сау болыңыздар. Бай-бай. Бай-бай деймін. Сау болыңыздар. Сау болыңдар, сау болыңдар, сау болыңдар. Тамақ шығандар енді. Рұқсат. Керемет ай.